сәлем достар алгебра оныншын, оныншы сыныптың оныншы есебі бірінші теңдеуден біз игректі деп аламыз яғни игрек тең десек ол бір бөлінген икс қа тең болады иә екіншісінде игрегі уже дайын тұр екі икс квадрат дейміз осылардың әрқайсысына мән береміз яғни бірінші теңдеуге мән беріп шықсақ икс игрек иксқа біз нольді бере алмаймыз себебі санды нөлге бөлуге болмайды яғни бөлшектің бөлімінде ноль тұруға болмайды сондықтан бірден бастап берсек икс қа бір берсем игрегім бірге тең минус бір берсем игрегім минус бірге тең болады иксқа екі берсем игрегім екіден бірге тең болады ал егер минус екі берсем минус екіден бірге тең болады иксқа үш берсем үштен бірге тең x қа минус үш берсем минус үштен бірге тең так да, кішкене үлкендеу мәнді алсақ мысалға бес берсек бестен бірге тең минус бес берсек минус бестен бірге тең так да, енді екіден бірді берейікші екіден бір десем игрегім екіге ек тең болады иә минус екіден бір десем игрегім минус екіге тең болады мынау біріншісінің мәндері бұл пока тұрсын енді екіншісіне мәндер береміз мынаған x y дейміз. x-қа 0 бере 1-ге болады. x-қа 0 берсем y 0-ге тең. 1 берсем y 2-ге тең. -1 берсем, минус 1 дің квадраты, ол бәрібір 1-ге тең болады. Сонықтан y 2-ге тең болады. Яғни, мына жерде x квадрат болып тұрғаннан кейін, минус санды берсем де, плюс санды берсем де, ол бәрі-бір плюс қайналып кетеді, Так, енді 2 берсем? 2-нің квадраты 4, 4-ті 2-ге бөлсем 8. -2-ні берсем, ол да 8 болады. А, 2 берейік. 2-ден 1 екіден бірді берсем төрттен бір е, екіні төрттен бірге көбейтсем екі бөлінген төрт бірден екі екіден бірге тең болады ол да минус екіден бірі берсем ол да минус екіден бірге тең болады ой ол да екіден бірге тең болады так енді үшті беріп көрейік соңғы үшті беріп көрсек үштің үш квадраты тоғыз тоғызды екіге көбейтсем он сегіз ол үлкен болып кетті иә минус үшті берсем, ол да он болады так бұны үшті жақсы алмауға болады себебі он сегіз игректің он мәні деген ол қазір графигімізді ұзартып жібереді одан сайын так енді бұны біз графике салатын болсақ так біріншісі біріншісін көреміз x-ым бір болғанда y-ым бірге тең яғни X бір болғанда y-ым бірге тең дейді x-ым минус бір болғанда y-ым минус бір тең дейді x-ым екі болғанда y-ым игрегім екіден бір тең дейді x-ым минус 2 болғанда, y-ым минус 2-ден бірге тең дейді. x-ым 3 болғанда, y-ым 3-ден бірге, одан да төмен, x-ым минус 3 болғанда, y-ым минус 3-ден бірге. Так, x-ым 5 болғанда, бұл почти, маған жақында көтеді, ой, то есть, на 4, на 5, мұна жерде. Так, 1, 3, 4, минус 5 болғанда, ол мұна жерде. Так, енді 2-ден бірді берсем, 0 бұтын 15-ті берсем, y-ым Екі тең дейді мынау бір мынау екі мына жерге тең мына жерде минус бір бүтін оннан екіні берсем минус екіге тең бір екі мынандай жерге тең яғни бұл бізде гипербола графигі осылайынан кетіп жатыр так енді енді Ә, біз келесі мына екіншісінің графигін саламыз бізде нөлден нөлден өтеді бұл бізде қазір парабола шығады x бір бергенде игрегім екіге тең дейді қа минус бір берсем игрегім ол да екіге тең қа екі берсем игрегім сегізге тең дейді міне екі үш төрт бес алты так жеті сегіз мына жерде екіні берсем сегізге тең бір екіні берсем ол да сегізге тең дейді екіден бірді берсем екіден бірді берсем яғни жартысын берсем ол екіден бірге тең дейді мына жерде мынау да мына жерде жатыр яғни түсінікті иә бұл бізде парабла былайынан өтіп жатырған парабла енді бұл нақты бір екеуі ә, белгілі бір нүктеде қиылыспайды бір бірімен яғни бұны кішкене есептің шартында онсыз да беріп тұр иә жауабын ондық үлеске дейін дөңгелетіңдер яғни бұл міне қиылысып жатырған нүктесі мына нүктеде қиылысып жатыр ол шамамен есептейтін болсақ шамамен иксі бір игрегі так мынау бір болса где то бір бір бүтін оннан үште иә игрегі бір бүтін оннан үште яғни бұның жауабы шамамен есептейміз x бір игрегі бір бүтін оннан үшке дейін деп алуға болады негізі ондық үлеске дейін дөңелең дөңгелек дөңгелектеңдер деп тұр бірде бір деп алуға да болады негізі келесі екінші есеп бұл жерде де игректі өрнектеп аламыз бізде минус y тең болады минус екі мына иксті оңға шығарсақ минус x болады мына жерде y уже беріліп тұр x квадрат екі x квадрат бөлінген үш біріншісіне мен минус бірге көбейтіп жіберемін минустан арылу үшін сонда екі плюс x болады екіншісі y тең екі x квадрат минус үш деп жазып қоямын Енді осыларға мән беремін. Жеке-жеке x, y, x қа 0 берсем біріншісінде 2-ке тең болады. 1-ді берсем 3-ке тең болады. Минус 1-ді берсем ол 1-ге тең болады. Так, 2-ні берсем 4-ке тең болады. Минус 2-ні берсем 0-ге тең болады. Так, но пока жеткірікті олар. Мұна екіншісіне беріп көрейік. x, y, x қа 0 берсем, y-ым 3-ке тең болады. 1-ді берсем, y-ым минус 1-ге тең болады. 1-ді берсем де, 1-дің квадраты ол бәбір плюс бұл бұл сондықтан ол мынау бірдей болады мәндері минус бір болады минус бірді берсең де плюс бірді берсең де екеуінің мәндері бірдей шығады так екіні берсем екінің квадраты төрт төртті екі көбейтем сегіз сегізден үшті азайтсам бес минус екіні берсем де бес болады так енді осыны қазір салып көрейік шамалап есептің шартында ондық үлеске дейін дөңгелек деп отырғаннан кейін бұл яғни мына жерде онсыз таблицадан көріп отырсыздар қиылысатын нүктесі жоқ иә онсызда қиылысатын нүктесі жоқ ол шамалап біз қазір осында жерде қиылысады деп көрсетеміз так нөлде екі x нөл болғанда игрегім екі мына нүктеде x бір болғанда игрегім үштен өтеді X минус бір болғанда игрегім бірден өтеді x ім екі болғанда y-ым 4 төрттен өтеді бұл түзу шығайын деп жатырған ик так x минус екі болғанда y ім нөл деді яғни былайынан өтіп жатырған ол түзу мынау біріншісінің графигі мына бірінші теңдеудің графигі екінші теңдеу бұл парабола шығу керек так x 0 болғанда игрегім минус үш дейді яғни бұл бас нүктесі одан кейін ім бір болғанда игрегім минус бір дейді мына нүкте x минус бір болғанда да y минус бір дейді иксім екі болғанда игрегім бес дейді бір екі үш төрт бес так екі болғанда екі болғанда бес минус екі болғанда да бес яғни ол қайда кетті жаңағы нүктеміз мына үш нүкте ғой мынау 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 былайынан және былайынан өтеді яғни шамамен екі жерден қиылысып жатыр иә мына мына жерден қиылысты мына жерден қиылысты так бұны шамалап қана көрсетеміз тап бірдей қылып көрсете алмаймыз себебі ол үшін кәдімгі расчетпен каждый миллиметрдің бәрін есептеп шығару керек біз тек шамалап сызып отырмыз так бұның координатысы примерно иә мынау минус бір болса минус бір жарым деуге болады мынау бірге таяп қалды яғни бірінші мынаны а нүктесі дейтін болсақ мынаны б нүктесі дейтін болсақ қиылысқан бұл минус ә, минус бір жарым дек бір жарымда бір дек иә шамамен игрегі ал б нүктесінің иксі шамамен екі игрегі бір екі үш төрт бес шамамен бес дейік келесі бұл жерде а, бұл радиусы екіге тең шеңбер иә шеңбердің формуласы бойынша x квадрат плюс квадрат, r квадрат қой яғни төрт дегенім екінің квадраты радиусы екіге тең шеңбер мына жерде мән береміз x пен так мына жерге берейін x пен y-ке мән береміз x-қа 0 берсем игрегім екі x-қа бір берсем игрегім бір x-қа минус бір берсем де игрегім бір бұл қазір тағы да парапла шығады бізде екіні берсем төрт сонда минус екі болады минус екіні берсем де ол минус екі болады так үшті беріп көрейік үшті берсем тоғыз екіден тоғызды азайтқанда минус жеті минус үшті берсем ол да минус жетіге тең бұның тармағы төменге қарап бара жатыр иә так осы жерге сызсақ біріншісін шеңберді сызайық яғни бір екі бір екі бір екі бір екі міне мына нүктелерден өтіп жатырған радиусы екіге тең шеңбер деп көрсетеміз так енді x нөлге тең болғанда игрегім екі деді. міне мына нүктеден уже қиылысты бұл бірінші нүктесі қиылысқан Ә, так мына жерден басталады иксім бір болғанда игрегім бірге тең дейді минус бірге болғанда ол да бірге тең дейді иксім екі болғанда игрегім минус екіге тең дейді мына жерде иксім минус ой мынау минус болғанда және екі болғанда минус екіге тең дейді үш болғанда игрегім минус жетіге тең дейді бір екі үш төрт бес алты жеті так үш болғанда мына жерге тең және үш болғанда мына жерге тең яғни бұл парабола былайынан өтіп жатыр бұның қиылысы нүктелері үш нүктеде иә бірінші нүктесі анықталды мынау а нүктесі ол x 0 болғанда игрегі екі деген нүкте ол оп оңай шықты енді екінші нүктесі мына нүкте және үшінші нүктесі мына нүктеде өтеді так мына нүктенің шамамен шамалап қарайтын болса, бұл примерно екіге жақындайды және мынада бірден асады иә енді ондық бөлшекке ондық үлеске дейін дөңгелетіңдер деді ғой мысалға бұны б нүктесі бұны с нүктесі десек а нүктесі нөлде екі б нүктесі ну шамамен алайық иксымыз минус екіде игрегіміз минус бірге тең болды дейік с нүктесі иксіміз екіге тең болғанда игрегіміз минус бірге тең болды ой екіге тең болғанда игрегіміз минус бірге тең болды деп осылай шамалап жазамыз соңғы төртінші есеп бұл бірінші теңдеуде де шеңбер беріліп тұр x квадрат плюс x квадрат үштің квадраты яғни тоғыз деген үштің квадраты ол радиусы үшке тең шеңбер екіншісінен игректі өрнектеп аламыз ол екі бөлінген x болады так мынаны екіншісінен біз мәндерді береміз яғни x пен игрекке мән береміз x және игрек дейміз бұл жерде x, x 0 нөлге тең болмау керек яғни нөлден өзге мәндерді береміз неге себебі бөлімі нөлге тең болуға болмайды санды нөлге бөлуге болмайды сондықтан бірді беретін болсақ игрегім екіге тең минус бірді беретін болсам игрегім минус екіге тең екіні беретін болсам игрегім бірге тең минус екіні беретін болсам игрегім минус бірге тең төртті беретін болсам игрегім екіден бірге тең минус төртті беретін болсам минус екіден бірге тең так енді осыны осыны шамалап салып көрейік так бірінші шеңбердің шеңбердің графигін салып алайық ол радиусы үшке тең яғни бір екі үш бір екі үш бір екі үш бір екі үш иә осы нүктелерден өтіп жатыр радиусы үшке тең шеңбер енді мынау бізде гипербола шығады иә икс бір болғанда игрегім екіге тең дейді иксім минус бір болғанда игрегім минус екіге тең дейді иксім так екі болғанда игрегім бірге тең дейді иксім минус екі болғанда игрегім минус бірге тең дейді иксім төрт болғанда игрегім екіден бірге тең иксім минус төрт болғанда игрегім минус екіден бірге тең дейді ой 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 мына жері ғой мжер так енді екіден бірді берейікші мысалға екіден бірді берсек а, екіден бірді берсем игрегім бірге тең болып кетеді иә және минус екіден бірді берсем игрегім минус бірге тең болады яғни екіден бірді берсем а жоқ екіні екіден бірге бөлгенде екі бөлі нөл бұтын оннан бес төрт тең ғой кешірім сұраймын 4 және минус төртке тең так екіден бірді бергенде бір екі үш төрт тең мына жерде минус екіден бірді берсем ол үш төрт мына жерде ол так үшті беріп көрейікші 3 үш үште қайсысына қиылысады кен үш болғанда екс-ті үш, үш бергенде екіні үшке бөлсем ол 0 бүтін алпыс дейді Масалға, бергенде ол шамамен 0 мына жерлерден өтеді иә яғни оның жаңағы несі графигі былайынан өтіп жатыр ал мынаусы былайынан өтіп жатыр ол получается төрт нүктеде қиылысады ынмынаумен алатын болсам міне мына нүктеде мына нүктеде мына жерде және мына жерде қиылысады так енді бұлардың координаталары мынау а мынау б c д нүктесі деп алатын болсақ шамалап жазамыз ә, так бұл жерде а нүктесі мынау примерно x нөл бүтін оннан бес болғанда y бір екі үш үш деп жазамыз иә так б нүктесі x иксім бір екі үш үш болғанда игрегім ну где то нөл бүтін деп жазайық с нүктесі x нөл бүтін оннан бес болғанда y бір үш үштен өтеді дейік и д нүктесі x бір екі үш минус үш болғанда мынау минус нөл бүтін оннан бес минус болғанда y минус нөл өтеді дейік яғни біз бұны жаңағыда қайталап айтып кетейін бұны ә, нақты қай нүктеде қиылысатынын табу бұл кәдімгі миллиметрмен отырып есептеп шығару керек біз шамалап сызып отыр. сондықтан есептің шартында да беріліп тұр ондық үлеске дейін дөңгелектеңдер яғни шамалап көрсету керек Ам... бұл жаңағы менде мынандай мәндер шықса сіздердің мәндеріңіз кішкене өзгеше болуы мүмкін бұдан но шамасы координатасы примерно осындай жазықтықтарда жатады